Өңірде «Мен чемпион» спорттық жобасының алғашқы кезең аяқталды. Сайыстың соңғы күндері облыс орталығында екі мектепте балалар өзара мықтыны анықтады. Біздің түсірілім тобы Назарбаев зияткерлік мектебіндегі тартысты ойынды тамашылап қайтты. Жобаның соңғы кезеңінде Назарбаев зияткерлік мектебінің төрт құрамасы өзара мықтыны анықтамақ. Жас ұрпақ, стрела, атлеты және качки деп аталатын командалар білім ошағында ұйымдастырылған алдыңғы сындардан сүрінбей өтіп, өз мектебінің намысын алдағы сайыстарда қорғауға дәмелі. Біздің міне ақтық сайыста төрт команда, яғни 7 мен 8 сынып оқушылардың арасында сайыстар өтеді. Біз өзі ұжымдарымызбен сол сайыста 5 конкурс ұйымдастырдық. Сол 5 конкурс ішінде ең қиыны ол топтық жұмыс, яғни бүкіл топ үлкен нанды шеңберден айналдырып секіргенде бәрі бірге бір адамдай секіріп қателеспей сол ұпай жинау керек. Сонымен ойын басталды. Алғашқысын ол баскетбол добын бір нүктеден екіншісіне жеткізу. Бұл сайыста төрт команда ойыншылары алдарына жан салар емес, бірақ бабы мен бағыға қатар шапқан атлеттер жеңімпаз атанды. Ал келесі сын барлығына оңай болған жоқ. Мұнда тек капитандар мықтыны анықтады. Олар велосипедпен белгіленген жерге дейін көп уақыт жұмсап жету керек. Ал аяғын жерге тигізіп қойса, онда 5 секундтан алынып отырады. Жалпы «Мен чемпион» ойыны Назарбаев зияткерлік мектебінде алғаш рет өткізілуде. Бұл жоба мұндағы барлық студенттерді тәнті қылды. Олар бүгін өз командаларына үлкен қолдау көрсетуде. Мен 8-ші бей командасына жанкүйер болып отырым. Мен осы сыныпта оқимын және оларға табыс тілеймін. Мен качки топына жанкүйер боламын. Себебі ол ең жақсы, ең көңілді топ. Бүгінгі «Мен чемпион» ойыны балалардың арасында алғаш рет өтіп отыр. Бұл балалардың физикалық дамуына өте септігі өте жақсы. Соңғысын арқан тартыс. Бұл сайыста барлығы бір-біріне дес бермегенмен стрела командасы үздік атанды. Сайыс қорытындысы бойынша үздік үштікті качки командасы тұйықтады. Күміс жүлдені атлеттер еленсе, стрела құрамасы алтыннан алқа тағынды. Назарбаев интеллектуальная школа впервые. «Мен чемпион» жобасы біздің мектепте алғаш рет ұйымдастырылды. Бұл спорттық сайысқа біздің команда 8-ші Б сыныбының студенттерінен жасақталған стрела командасы мықтап дайындалды. Өздеріңіз көргендей тынымсыз еңбектің арқасында жеңімпаз атандық. Сайыс оңай болған жоқ. Қарсыластар мықты, бірақ біз олардан басым болдық. Жалпы бұл күні «Мен чемпион» жобасының алғашқы кезеңі өз аяғына жетті. Соңғы күні сайыс облыс орталығында екі мектепте өтті. Риат Шони, Тимур Ахматулин, муниципалдық телеарна.